7, 8, 9, 10. Өте жақсы. Енді біз бүгін алдыңғы сабақта сендермен түстерді өткенбіз. Енді бүгін біз түстерді сендермен қайталайық, иә? Мынау қандай түс? Жасыл. Жасыл, өте жақсы. Мынау? Көгілдір. Мынау? Көк. Көк. Сары. Қызыл. Қызыл. Көгілдір. Күл. Күл. Күлгін. Сары. Сары. Қызыл. Қызыл сары. Өте жақсы. Аня, маған қызыл түсті көрсетші. Қызыл түс қайсысы? Жасыл. Жасыл, не, қызыл түсті көрсет. Покажи мне крас. Қызыл. Дұрыс. Рахат, сары түс. Жақсы. Аня, күлгін. Жақсы.